Ал бүгін таңертеңнен елорда халқы дауыл қосылған жаңбыр мен қардың астында қалды. Желдің күштілігі секундына 30 метрге дейін жетті. Қатты дауыл елордадағы бір орта мектептің және агротехникалық университеттің екі ғимараттың шатырын жұлып кеткен. Табиғаттың тосын мінезінен Қостанай облысында 14 қабатты үй газсыз қалған. Мамандардың айтуынша, алдағы екі күнде солтүстік облыстарда қар аралас жаңбыр жаууы ықтимал. Павлодарда да ұйтқи соққан желдің жылдамдығы секундына 30 метрге жетті. Соның салдарынан үш қала және екі ауданда түрлі нысандардың төбесін құйын көтеріп кетті. Оның ішінде автовокзал, мектеп, мәдениет үйі, емхана және спорт кешендері де бар. Ең ірі апат ошағы Павлодар қаласында тіркелді. Шаһардағы 5 қабатты тұрғын үйдің шатыры құлаған, жалпы аумағы 800 шаршы метр төбенің тас талқаны шықты. Оқиға таңғы уақытта болғандықтан адамдар дін аман. Шатырымыз екінші рет құлап кетті. Оны бізге кім жөндейді? Акимат осыған неге не бөлмейді? Мен үшінші этажда тұрамын, мына жерде кондиционерім ұшып кетті.